Достар, көптің көруіне себепші болып, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіз. Алла разы болсын. Барлық мақтау, мадақ тек Аллаға ғана тән. Біз қант сұрасан да, шай сұрасан да, Алладан басқа кім сұрауға лайық? Алладан дүниені сұрағанда жомарттығына күмән болмау керек, себебі күш те, қуат та Аллада. Алланың бізге бермейтін нәрсесі жоқ. Тек қана Алладан шын ниетпен, шын жүректен дұға етіп сұраңыз. Сонда ғана сіздің тілегіңіз, дұғаңыз қабыл болады.